YouTube оқырмандары, жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Мен ауылдың шетіндегі ескі сары кірпіштен қаланған шағын үйде дүниеге келдім. Қыстың қақаған суығында желдің ысқырығы естіліп тұратын сол үйде 5 жасымда анам мені тастап кетті. Ол басқа бай еркекке еріп, мені әкемнің қолына тапсырып қайта оралмады. Мен күнде есік алдына отырып, оның қайтып келуін күтетінмін. Әкем де оның бір күні райынан қайтып бізге оралатынын күтетін. Бірақ ол ешқашан келмеді. Әкемнің анасы әжем мені қатал тәрбиеледі. Сөзі өткір әйел еді. Анаң сияқты жаман әйел қарабет болма, еркектердің етегіне жармаспа деп күнде құлағыма құйып тұратын. Ол сөздер жүрегімде жара қалдырды. Бірақ сол кезде мен ештеңе түсінбейтінмін. Әрдайым махаббатқа жылы сөзге зәру болып өстім. Әкем 2 рет үйленді. Өгей шешем жуас, көнбіс және былжыр әйел болатын. Ол менімен сөйлеспейтін, үй шаруасымен айналысып жүре беретін. Мен оның алдында өзімді бөтен сезінетінмін. Махаббат дегенді білмейтін зәру болып өстім. 16 жасымда ауылдағы бір жігіттің тәтті сөздеріне мас болып, онымен болып қойдым. Ол менің алғашқы махаббатым болып көрінді. Бірақ уақыт өте келе олай болмай шықты. Ол мені пайдаланып кетті. Мен оған сендім, барымды нарымды бердім. Соны пайдаланып, ол өзінің досына мені қосты. Мен жылап қарсы шықтым. Айқай-шу шығарып, менің жігітім бар деп орамалды басымнан лақтырып жібердім. Бірақ ауылдың абысындары жолымды бөгеп, қой қызым, ақылды бол, жаман жігітке келген жоқсың, бәріміз осылай келгенбіз деп көндірді. Ескі, шұрық тестік лашықта тұрғым келмеді. Тым болмаса сүймесем де, жағдайы жақсы өмірде тұрсам деп армандадым. Бірақ олай болмады. Ал барымды нарымды берген жігітім болса, маған сені сүйген жоқпын, тек басқа нәрсе үшін ұстадым. Енді досыма жақсы әйел бол. Кетем десең, ауылдың бәріне айтып, видеоларымды жариялаймын. Менде бәрі бар, деп айтты. Ұяттан өртенуге дайын тұрдым. Мені қатты қорқытты. Шынында ол видео түсіріп алған екен. Мен қорқып шыдай бердім. Оның досы мал бағатын, кір қожалақ. Малдың жаман иісі сасыған жігіт еді. Малға киген киімін ауыстырмай маған жақындайтын. Мен одан жиіркенетінмін. Бетім көгеріп, ернім жарылып, денем ауырып жүретін. Бір күні шыдай алмай, кешке өріске мал айдауға кеткенде мен үйден қашып шықтым. Қайда барарымды білмейтінмін. Бірақ сол жерде қалғым келмеді. Кештетіп қалған еді. Қараңғы жолмен келе жатыр едім, бір машина тоқтады. Ішінде әкемнің ескі досы Ерлан отыр екен. Ол әкеммен бірге ауылдың той-томалақтарында жүретін. 40 жастағы еркек. Мені бала кезімнен білетін. Қайда барасың қызым? Кешке жалғыз өзің, қорықпайсың ба деді жылы дауыспен. Мен жылап тұрып бәрін айттым. Сатқын жігітімнен, күйеуімнен көрген қорлықты ол тыңдап болып, мін қалаға апарамын. Жылынып өзіңе келіп ал, сөйлесейік деді. Машинаның ішіне кіргенде ол маған ұзақ қарады. Қорықпа қызым, мен саған жақсылық қана жасаймын деп айтты. Солайша ол кісіге де жақындық жасадым. Енді ол маған, енді менікісің қызым деп сыбырлайды. Бірнеше апта солай жалғасты. Ол маған телефон, киім, ақша беретін. Аптасына 2-3 рет тығылып кездесетінбіз. Қонақ үйлерде. Оның әйелі бар екенін кейін білдім. Бір күні әйелі бізді ұстап алды. Ол мені шашымнан ұстап қабырғаға соқты. Сен сияқты жаман әйелдерді түрмеде шірту керек деп айқайлады. Мен қан жоса болып жаттым. Бетім ісіп, денем ауырып қалды. Ерлан мені қорғамады. Тек кетші деді. Мен жылап шықтым. Бірақ бір апта өтпей
Ол өзі іздеп келді. Сағынып кеттім қызым деп үлкен затын жіберіпті. Мен есімді жоғалттым. Бәрін ұмытып тағы жалғастырдық. Бірақ тығылып. Мен оған әйелі бола алмайтынымды білдім. Бірақ басқа нәрсе үшін жүргенін түсіндім. Бірақ басқа амал жоқ еді. Ол менің бар жағдайымды жасап тұрған еді. Айлар өтті. Жүкті болып қалғанымды білген күні қолым дірілдеді. Тесттегі 2 сызық жүрегімді қысып жіберді. Ерланға хабарластым. Даусым қалтырап тұрып, мен жүктімін ағай дедім. Ол бірден, қайдан білесің менікі екенін? Бұрынғы жігіттерің көп еді ғой. Маған бала керек емес. Әйелім бар, өз балаларым бар. Түсік жасатасың деп түсіндің бе деді. Даусы суық, қатқыл, бұрынғы жылылық жоқ. Мен жылап, жоқ бұл сенікі ғой, алдырғым келмейді, бұл біздің баламыз дедім. Ол күліп жіберді. Онда менімен қоштаса бер, саған ақша беремін, барда алдырып таста деді. Керек болса дәрігерге өзім апарамын, басқа амал жоқ. Мен телефонды ұстап тұрып ұзақ үндемедім. Ішімдегі кішкентай жүректің соғысын сезіп тұрдым. Бірақ қайда барамын, кімге айтамын? Әкем мені қуып жібереді. Өгей анама бәрібір. Ал әжем тірі қалдырмасы анық. Ауылда жаман әйел деп тасатқызады. Ақшам жоқ, тұрағым жоқ, тек Ерлан ғана бар еді. Ол да кетті. 3 күн ойландым. Түнде ішімді сипап, көкешім деп сыбырладым. Бірақ шыдай алмадым. Есімді жиып, жалғыз такси ұстап, қаладағы клиникаға бардым. Дәрігер әйел маған қарап, баланы сақтағың келмей ме деп сұрады. Мен басымды шайқадым. Жоқ, жасай беріңіз дедім дауысым шықпай. Үйге келгенде ішім ауырып бастады. 2 күн жатып қалдым, әлсіреп. Денем қалшылдап, көзімнен жас ақты. Ішім бос, жүрегім одан да бос. Оған хабарлама жаздым. Бәрі бітті, алдырдым дедім. Ол бірден маған жауап берді. Жақсы қызсың, сені жақсы көремін. Бірнеше күннен кейін мені күт, сағынып кеттім деді. 3 күннен кейін хабарлама келді. Ол маған тағы да сурет жіберіпті. Мынау сенікін көргісі келіп, өліп сағынып жатпай тұр деп жазыпты. Денем әлі ауырып тұрса да, шыдай алмай кел деп жаздым. Маған үнемі сен менікісің дейтін. Содан бері күнара тығылып кездесеміз. Көбіне қонақ үйге барамыз. Ол әйеліне жұмыстамын деп айтады. Мен оған ешқашан неге әйеліңді тастамайсың деп сұрамаймын, сұрай алмаймын. Өйткені менде басқа ешкім жоқ. Ол ғана мені құшағына алады. Бірақ жүрегім әлі бос. Мен баладан айырылдым. Өзімді де жоғалтып алдым. Бірақ тоқтай алмаймын. Ол мені шақырғанда мен барамын. Өйткені мен әлі де оны жақсы көремін. Немесе оған тәуелдімін, немесе қорқамын. Өзім де білмейдімін. Тек білетінім, мен енді ешқашан ана бола алмайды екенмін. Өкінішті әрине, және бұл жара ешқашан жазылмайды. Мен бәрінен айырылдым. Баламнан, арманымнан, өзімнен де. Тек бір ғана сабақ қалды. Ешқашан махаббатты жақындықтан іздеме. Өйткені ол жерде тек қана құмарлық қана жатады да жүрек әрқашан жалғыз қалады екен.